Ассаламу алейкум, достар. Бұл кезекті апталық Марлан не дейді бағдарламамыз. Өткен аптада елімізде маңызды жаңалықтар болмағандықтан кезекті Марлан не дейді бағдарламамыз шыққан жоқ. Оның үстіне өткен аптаның соңында мен Алмайы университетінің ұйымдастырған ұлы балқа шақырады атты экологиялық мұз шеруіне қатыстым. Бұл экологиялық шара Балқаш көлінің экологиялық ахуалына қоғамның назарын аудару үшін жасалған әрекет. Ал енді біз өткен аптаның жаңалықтарына көшейік. Өткен аптаның бірінші талдайтын жаңалығы ретінде Қасым Жомарт Тоқаевтың Мюнхенде өткен 56-шы қауіпсіздік конференциясына сапары және дәл сол кезде Қазақстанда биліктің интернетті бұғаттауы туралы талдау өткізгеніміз дұрыс болар деп ойлаймын. Ақпанның 15-сінде президент Тоқаев Мюнхенде өткен 56-шы қауіпсіздік конференциясына қатысып, өзінің билік мерзіміндегі атқарылатын жұмысының приоритеттерін айтып өтті. Бұл конференцияға 40 мемлекет басшылары, 100-ден астам сыртқы істер министрлері, қорғаныс министрлері, көптеген халықаралық сарапшылар мен ірі неміс және халықаралық компанияларының басшылары қатысты. Міне, осындай қауымның алдында Қасым Жомарт Тоқаев өзінің келешекке деген көзқарасымен Қазақстанның Орта Азия қауіпсіздігі үшін қандай шаралар жасап жатқанын баяндады. Әрине, саяси және экономикалық реформалар жөнінде де сөз қозғалды. Міне, дәл сол кезде билік Қазақстанда интернетті бұғаттай бастады. Әрине, қазіргі заманда ондай нәрселерді ешкім жасыра алмайды. Ел шу ете қалды. Тоқаев дереу өзінің Twitter аккаунтында өзінің бұл бұғаттау туралы хабардар болғанын жариялап, барлық ақпарат ресурстарының жұмысын қалпына келтіруді тапсырды. Енді бұл оқиғаның себептері мен салдарын талдап көтейік. Біріншіден, интернетті бұғаттау ол Айсұлтан Назарбаевтың Facebook-тағы бірнеше постынан кейін басталды. Өзінің постларында Айсұлтан шешесі Дариға Назарбаеваға қарсы шығып, өздерінің отбасыларының бірталай ішкі құпияларын елге жария етті. Оның үстіне Қазақстан-Ресей арасындағы газ контрактілерінің астыртын былықтарын шығарды. Айсұлтанның жазбаларын көптеген Ресей және Қазақстан интернет ресурстары, әсіресе Telegram каналдары белсенді түрде бөлісе бастады. Осыған орай Дәурен Абаев жедел түрде өзінің түсінігін берді. Оның айтуы бойынша Айсұлтанның денсаулығы қорқыныш туғызады. Есірткіден емделіп жатқан адамның сөзін талқылау этикаға жатпайды деді. Тіпті Айсұлтан біреудің манипуляциясының астында жүрген адам деп соқты министр мырза. Менің пікірім бойынша Айсұлтан өзінің сөзіне жауап бере алатын ересек адам. Сөйлеген сөзі шын болса, онда оның ол шындықты қандай жағдайда айтқанында не жұмысымыз бар? Ол мас болып айтты ма? Әлде есірткенің әсерінен айтты ма? Мәселе онда емес қой. Мәселе оның сөзінде жаны бар ма? Ол шын ба жоқ, өтірік пе? Ал осы сұрақтарға Абаев мырза үн қатқан жоқ. Міне, қойылған сұрақтар мен халықта туған күдікке жауап берудің орнына билік Айсұлтанның посттарына тосқауыл қойып, ақпараттың әр қарай тарамауы үшін интернетті бұғаттады. Осы жаңалықты талдай отырып, бірнеше ой түйінділерін жасауға болады. Бірінші, билік интернетті бұғаттайтынын ашық мойындады. Екінші, интернетті бұғаттау ол Тоқаевтың бұйрығы емес. Өйткені соншама халықаралық қауіп алдында ол өз-өзін жерге қаратпайды ғой. Үшінші, интернетті бұғаттаған кітапханашы да емес. Әйтпесе ол Тоқаевтың «қойыңдар ай» деген сөзіне елеңдемеседі ғой. Төртінші, бұғаттаған ұлттық қауіпсіздік комитеті де емес. Өйткені Мәсімов бұрынғы президенттен басқа ешкімді тыңдамайды. Бесінші, сонда күдікті тек қана ақпарат министрі болып тұр. Егер ол Дариғаға жақын екенін ескерсек, онда басқа нұсқа болмай тұр. Ал біз екінші жаңалығымызға көшейік. Өткен аптаның екінші маңызды жаңалығы ол үкіметтің митингілер жөніндегі заңның жаңа нұсқасы. Митингілер заңының жаңа нұсқасын қоғамға түсіндіріп, қоғам белсенділерінің пікірлерін жинау үшін ақпарат министрі Абаев Алматыға келді. Қоғам белсенділерімен кездесу барысында жаңа заңның қоғамға мүлдем келмейтіні және ұсынылған нұсқаның кемшіліктері мен олқылықтары әбден көрінді. Мен бұл жерде ұсынылған заңның кемшіліктерін талдамай өтемін. Өйткені оның дұрысынан көрі бұрысы әлдеқайда көп. Үкіметтің ұсынысы халықтың мүддесін мүлдем ескермей, тек қана биліктің қамын көздейді. Менің ойымша, митингілер заңының жаңа нұсқасы Қасым Жомарт Тоқаевтың ұлттық қоғамдық сенім комиссиясында сөйлеген сөзіне қарама-қайшы келеді. Бұл деген Тоқаевтың саясаты мен көзқарасына деген тікелей сабатаж.
Осыған келіспей, ұлттық қоғам сенім комиссиясының мүшесі, белгілі баспагер, қоғам қайраткері Бақытжан Бұқарбай осы ұйымнан шығатынын жариялады. Міне ағайын, өзіңіз көріп отырғаныңыздай, қазіргі таңда билікте тағы бір күш пайда болып отыр. Ол биліктегі бюрократиямен өз ойындарын ойнап жүрген, өзгеріске қарсы жүрген шенеуніктер. Бұл күш биліктегі ең алпауыт күш. Елдегі болып жатқан үдерістермен шаруасы жоқ, қоғам ауруларына жаны ашымайтын, жоғарыдан берілген тапсырмаларды орындамайтын, тек қана өз мүдделері мен өз тыныштықтарын ойлап жүрген күш. Мен бұл жерде жоғарыдағылардың елде болып жатқан жағдайлар үшін еш жауапкершілігін алып жатқан жоқпын. Әрине, біріншіден барлық жағдайға басшы жауапты. Бірақ күнделікті түрде істердің жүрмеуіне ортада орналасқан бюрократтар жауапты дегім келеді. Бұл күшке тек қана қоғам бірігіп төтеп бере алады. Тоқаевтың айтқанын, берген уәделерін істеткізуіміз керек. Барлығымыз, әр адам өз орнында, бар күшімізді салып, биліктен саяси реформаларды талап етуіміз керек. Саяси реформасыз біздің ертеңіміз жоқ. Ал енді сенбі күні өткен митингілерге келейік. Өзіңіз білетіндей, сенбі күні екі митинг өтті. Бірінші митинг Жанболат Мамай және оның Қазақстан демократиялық партиясы ұйымдастырған митинг сағат 11-де өтті. Бірақ бұл митингіге көп адам келіп жаратқан жоқ. Бұл митингте 70 адам қамауға алынды. Аздан соң сағат 14:00-де Әблязовтың ДВК партиясы жариялаған митингі болуы керек еді. Бірақ билік ол митингіге жол бермеді. Барлық жиналған немесе алаңға бет бұрған адамдарды олардың құқықтарына қарамастан күштеп жол жиегінде тұрған автобустарына тығып, алаңнан әкетіп жатты. Жалпы алаң мен жақын орналасқан көшелердегі полиция саны митингілерге келушілердің санынан әлдеқайда артық болып шықты. Қаланың орталық көшелерінің барлығы полиция қызметкерлерімен қоршап, ішіне адам кіргізбей қойды. Қаланың орталығында интернет мүлдем өшіріп тасталды. Тек қана ұялы байланыс қана жұмыс істеді. Биліктің осы митингтермен күресу жолдарына қарағанда, билік халықтың жан айқайын тыңдауға және өзгеруге дайын емес. Бұл әрине өте өкінішті жағдай. Халықтың наразылығы ешқайда кетпейді. Ашуы жиналып, бір күні осы әділетсіздіктің зардабын шегеміз. Ең соңында мен кішкентай, бірақ өте маңызды жаңалыққа назарларыңызды тартқым келіп отыр. Үкімет жиналысы барысында Қазақстан экология және геология министрі Мағзұм Мырзағалиев Қазақстанда келесі 10-15 жылдың ішінде пайдалы қазба ресурстарының таусылуы жөнінде мәлімет берді. Бұл мәлімет нені болжайды? Біріншіден, Қазақстандағы көптеген қазбалы байлықтарды өндіретін кен орындары мен оның жанында орналасқан кіші қалалар құлдырайды деген сөз. Екіншіден, 10-15 жылдың ішінде біз дереу шаралар жасамасақ, онда біздің экономикамызда сол кіші қалалардың тағдырын қайталайды. Үшіншіден, Қазақстанда қазбалы байлықтарға қатысы жоқ, экономиканы жедел түрде дамытпасақ, онда біз тәуелсіз ел болудан қаламыз. Міне ағайын, 30 жыл бойы біз қазбалы байлықтардың арқасында құтырып, қаражатты былай да шашып, енді тойдың аяғына жақындап қалдық. Соны ескерейік. Уақыт қазір бізге қарсы. Неғұрлым бір орында көп тұрып қалсақ, келешегіміз бұлғынғырланып, тәуелсіздігіміздің жарық күні көз көрмес қараңғы түніне айналуы мүмкін. Өткен аптаның жаңалықтары мәз болған жоқ. Әр жаңалықтың терең ойға салатындай мәні болды. Күнделікті айтқай жүмен, негізгі маңызды жаңалықтармен оны талдап әрекет жасағаннан шаршамай қағайын. Ал мен осымен өз талдауымды аяқтадым. Сіздерге менің бүгінгі талдауым ұнаса, онда мына астындағы қоңырауды басып, менің YouTube арнама жазылуыңызды сұраймын. Келесі жүздескенше, сау-сәлемет болыңыздар.